Тұрғындарға көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерін автоматтандыру және атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау. Күн тәртібіндегі мұндай өзекті мәселелер мемлекеттік қызмет көрсету мәселелері жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобының кезекті отырысында қаралды. Жаһандану дәуірінде кез келген адам технологияның тілін жетік меңгеріп, интернетпен емін-еркін жұмыс істей білуі керек. Бірақ шалғайдағы кейбір ауылдарда интернет, ұялы телефон байланысы деген атымен жоқ. Тіпті ауыл әкімдігі, мектеп, амбулаторлардың өзінде интернет жүйесі орнатылмаған. 2020 жылдың соңына дейін бұл олқылықтардың орнын толтырылып, мемлекеттік мекемелер интернетпен толықтай қамтылмақ. Сондай-ақ жыл аяғына дейін жергілікті атқарушы органдармен көрсетілетін 56 қызмет түрі автоматтандырылып, электронды форматқа көшірілмек. Бұл туралы мемлекеттік қызмет көрсету мәселелері жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобының отырысында айтылды. 17 жылы біздің облыс әкімдігі 137 ауылдық елді мекеннің тізімін министерство ұсынды. Олар ішінен іріктеп, оны үш кезеңге бөліп тастап, осы 20 жылдың соңына дейін бірінші кезеңге бізден тек қана 73 ауылды елді мекенді ғана алып отыр. Біздің ауылдық округтердің бәрі ЕТСГ-мен қамтылған, қызметті көрсете алады. Но дело в том, что есть проблема скорости интернета. Күн тәртібінде қаралған кезекті мәселе мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау. Облыс бойынша жыл басынан бері 25695 отбасыға 10 миллиард 876 миллион теңге қаржы берілген. Мамандардың айтуынша, атаулы әлеуметтік көмек алу үшін табысын жасырып, жұмыстан шығып, тіпті ажырасып жатқан отбасылар да бар екен. Осыған байланысты 3637 отбасыға атаулы әлеуметтік көмек тағайындаудың дұрыстығы қайта тексерілуде. Нәтижесінде 1-2 90-да табысын жасырған 1101 отбасына 898 миллион теңге тағайындалған әлеуметтік көмек төлемі тоқтатылды. Оның бюджетке қайтаруға жататыны 156 миллион теңге болса, бүгінгі таңда қайтқаны 5 300 000 теңге. Атаулы әлеуметтік көмекке құжат жинау барысында жұмыспен қамту орталықтарының қызметкерлері біршама кемшіліктерге жол бергені анықталып отыр. Далаға шығуда стандарт талаптарына көзделмеген артық құжаттарды сұрату 4 факты бар. Сырдария ауданында мемлекеттік қызмет көрсету тәртібін бұзу дегенмен 1 фактысы бар. Осындай кемшіліктерге жол бергені анықталып отыр. Жұмыс істегендеріңізбен қатар осындай кемшіліктер бар. Осындай кемшіліктер неге болып жатыр? Негізгі айтып отырған жаңа ақпараттық жүйеміз 28-де, мартта 28-де деп орнатты. Шын мойындауымыз керек, мамандар ол бағдарламамен жұмыс істеуге толық дайын болғандар болды. Бір, екіншіден ол бағдарламаның өзі толыққанды жұмыс істеп кеткен жоқ. Осы кезге дейін сол бағдарламаны әлі толықтыру жұмыстары жүргізілуде. Оның ішінде көп нәрсе, жаңа айтып отырған ошибкалардың көбісі сол бағдарламаның шикілігінен болды. Оны қазір министрлікте білет, басқа тиісті органдар да біледі. Жиын соңында ведомствоаралық жұмыс тобының мүшелері атаулы әлеуметтік көмек бүгінгі таңдағы өзекті мәселе. Сондықтан мемлекеттен бөлінген қаржы шын мұқтаж адамдарға ғана берілу керектігін айтты. Әкімжан Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.